Сәлеметсіздер ме балалар бүгін қазақ тілі пәнінен 124 жиырма сабақ балалар бірінші бжб бұ, тжб жауаптарын білгілерін келсе подписаться етіп алыңдар және колокольчикті қойып қойыңдар және де балалар жаздың 3 айында тегін кім подписаться еткен балаларға курс өтетін боламын ол үшін подписканы басып және де колокольчикті қойып қойыңдар 22- тапсырмаға қараймыз өлең мазмұнын тақырыбына қарап болжа сонан соң өлеңді тыңда дейді балалар мұқият тыңдаңдар оқ, ә, мен оқып берейін жеңіс күні алтын тулар желмен ойнап қуанышты ұлғайтамыз жеңіс күнін жылда тойлап жеңіс әнін жолда айтамыз бабалардың айбынды үнін тыңдаймыз біз мақтанышпен тоғызыншы мамыр күні тойдың күні тоқаш піскен бақыт сыйлап жатады әр күн санамызға жарық берген әкелері аталардың бұл жеңісті алып келген қуантады әнсап жұртты келе берсін бақыт таңы жеңіс күнің құтты болсын батырлардың ұрпақтары тұманбай молдағалиев атамыз бұл өлеңді жазған екен балалар астындағы тапсырмаларға қарай қойыңдар орындайық жеңіс күні қашан тойланады жеңіс күні тоғызыншы мамыр күні тойланады жеңіс күні кімдердің арқасын жеңіс күніне кімдердің арқасына жеттік жеңіс күніне біздің батыр ата апаларымыздың арқасына жеттік иә балалар қалай ойлайсыңдар өлең авторы бізді неліктен батырлардың ұрпақтары деп атайды себебі балалар иә біздің ата бабаларымыз ата әжелеріміз елімізді жаудан қорғап өздерің, өздерінің батырлықтарымен жерімізді сақтап қалған біз сондай батыр бабалардың ұрпақтарымыз қазіргі таңда сол жерімізде тату тәтті өмір сүріп жатырмыз сондықтан батырлардың ұрпақтары деп өлеңді қойған екен өлең мазмұны бойынша әңгіме құрап жаз әңгімеңді әңгімеңді лепті және сұраулы сөйлемдерді пайдалан көк туымыз желбіреп балалар біз енді ә әңгіме құрап жазамыз жылда жеңіс күнін тойлап жеңіс әнін айтамыз сендер 9 тоғызыншы мамыр күні дастарқан жасап тойлайсыңдар ма сұрақ белгісі балалар иә бізге жарық жол көрсеткен жеңіс алып келген аталарымызбен мақтанамыз әр таңымыз бақытпен атсын қазақ халқы жеңіс құт, күні құтты болсын деген секілді балалар сөйлемдер құрап біз не істейміз сұраулы лепті сөйлемдер құлап мәтін ретінде жазады екенбіз әңгіме ретінде жиырма үшінші тапсырмаға қарай қойыңдар өлеңнің қатесін түзеп жаз дейді отан үшін беттескен өлімменде өлім мен от кешкен омырау оқ тескен менің атам майдангер оразақын асқар балалар қате бар иә өлеңде отан үшін от кешкен өліммен де беттескен омырауын оқ тескен менің атым атам майдангер майдангер сөзіндегі дауыссыз дыбыстардың түрлерін ажырат м дауыссыз үнді и ә ноқаты бар басын, дауыссыз үнді д дауыссыз ұяң н дауыссыз үнді г дауыссыз ұяң р дауыссыз үнді екен балалар 24 төртінші тапсырмаға қарайық мақалды оқып мағынасын түсіндір қақарлы ел қамал бұзады мақалдың мағынасы мықты ел барлық нәрсені жеңе алады деген ә, мағынада иә балалар х ә, және х дыбыстары бар сөзді х хат иә және х қаһарман сөзді ата олардың айтылуы мен жазылуы несіне түсір хат кітапхана кітапханаха Кей, халық гауһар жиһазгер қаһарман айдахар балалар түсінікті болса ары қарай 25 бесінші тапсырмаға қарайық суретке қара дейді суреттің тақырыбын анықта сурет бойынша әңгіме құрап айт мәтінге ат қой дейді балалар менің атам майдангер деп ат қойып біз мәтінге ә, әңгімелеп құрап көрейік біз атам екеуміз тоғызыншы мамыр жеңіс күніне арналған салтанатты жиынға бара жатырмыз атам майданда қайтыс болған жолдастарын еске алып мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойды салтанатты жиында атамның кеудесіне медаль тақты майдангер атамның немересі болғаныма мақтанамын балалар енді астындағы тағы бар екен осы тақырыпқа қысқаша шығарма жаз дейді ал тағы менің атам майдангер деп шығарма жазсақ болады жаңағы жазған шығармамызда да балалар болады шығарма ретінде тағы да көрейік бүгін жеңіс күні ата бабаларымыз отанымызды қорғау үшін қан төгіп шайқасқан күндер атамның есіне түсті мәншүк маметова әлия молдағұлова рақымжан қошқарбаев бауыржан момышұлы сияқты ата апаларымыз өзінің ота, отаны мен ұрпақтары үшін қан майданда жан беріп жерін қорғаған сол үшін біз ата екеуміз қолымызға гүлімізді алып ескерткішке бет алдық бізге жеңіс сыйлаған ата бабаларымызға алғысымыз шексіз деп балар мәтінімізді аяқтаймыз балалар сабақ ұнаса подписаться және колокольчикті басуды ұмытпаймыз сау бола қойыңдр